Штаб РТП, штаб РТП. Қаладағы балалар ойын сау орындарының бірінде өрт шықты. Оқыс оқиға таңғы сағат 10 кезінде Тайга сауда орындағы Мадагаскар ойын сау орталығында тіркелді. Құтқарушылар лезде жетіп келді. Мамандар бірден өрт ошағын анықтап, 6 адамды эвакуациялады. Барлық орталықтың қызметкерлері, ешкім зардап шеккен жоқ. Бұл жаттығудың барысы жеке құрамның өрт сөндіру бөліміндегі толықтай өз көздеріне елестетіп, өртті сөндіру. Мұнда жаттығуларды жиі арнайы өткізу керек. Манағыда айтып кеткенде бұл оқудың мақсаты, сабақтың мақсаты жеке құрамның осындай қиын шараларда, қиын өрт кезінде дайын болып келуі. Белгілі болғандай, бұл кезекті оқу-жаттығу жиыны. Құтқарушылар кез келген жағдайға сақадай сай болуы тиіс. Оқу-жаттығу барысында өрт сөндірушілер дағдыларын жетілдіреді. Жиынға 60 құтқарушы, медицина мамандары мен полиция қызметкерлері де қатысты. Отты ауыздықтау үшін құтқарушылар 5-ші қабатқа 30 метрлік баспалдақпен көтерілді. Тілсіз жау 1 сағаттың ішінде сөндірілді. Оқу-жаттығу шарасына 9 техника жұмылдырылды. Оның екеуі автобаспалдақ. Адамдарды газ қағар кигізіп шығардық. Медициналық көмек көрсетілді. Оқу-жаттығу жиыны осы нысанда 3-ші рет өткізіліп жатыр. Директоры Олег Могильный 4-ші жағдай туындаған кезде қалай дұрыс әрекет ету қажеттілігін 5 саусағындай біледі. Қызметкерлер де хабардар. Объект Мадагаскар является очень сложным объектом. Ғимарат көлемі жағынан үлкен, келетін адам көп, көбі балалар. Кенет қауіп туындаған кезде іштегі адамдарды сыртқа тез әрі ұйымдасқан түрде шығара білуіміз керек. Өрт сөндірушілер облыс орталығында жыл басынан бері 4 тактикалық оқу-жаттығу жиынын өткізген. Жыл соңына дейін тағы 9-ын өткізуді жоспарлап отыр. Ақжүніс Мұқатай, Вадим Ударисов, МТРК.